сәлеметсіздер ме достар? Комментарияда осындай сұрақ келді. Сенің интернет дүкенің бар еді ғой, сол қайда деген. Сенім де интернет дүкен деген болды менде. Мен тауарлар сатып жүрдім. Енді пайда таба алғаннан емес, одан емес, бір себептермен. Бұл менің интернет дүкенім емес. Бұл мен сатып жіберген де жоқпын, жай ғана өзім қарамай кеттім. Өзім уақыт ешқандай себебін айта алмаймын. Жалпы болды ресми түрде, енді бүгіннен бастап демеймін, негізі баяғыдан 23 қазаннан бастап кеше барлық видеолардың астынан осы сенімді интернет дүкен дегенді алып тастадым. Оған дейін мен видеоның астында қойып жүрдім сенімді интернет дүкен деп. Амал жоқ, енді ол интернет дүкен мен алып тастадым. Сондықтан көп видеолардың алдында мен pre-roll видео жасап жүрдім. Өтініш, сенімді интернет дүкеннен бір зат сатып алыңыздаршы деп. Енді сондықтан мен ол сенімді интернет дүкен енді ресми түрде менікі емес. Айып етпеңіздер, мен тек қана енді банағыдай реклама болса реклама жасаймын. Жай ғана YouTube-қа видео салып жүремін. Бұл енді барлық видеолардың астынан алып тастадым мен қазір. Сенімді интернет дүкен деген болды. Қазір мен сіздердің көздерінше өшіріп тастайын бұл видеоны. Қазір так осыны басам. Удалить YouTube премия болды. Болды, өшірілді. Мен мына жерде де сенімді интернет дүкеннен бірдеме сұрағам есімде. Так, настолки ретінде көргім келіп тұр, қалай екен ол? Жоқ, сонда да өшірсем. Мынанда хейтерлер де бар. Бір жазып кетеді де бітті, қалып қояды осындайлар алдағы уақыттарда. Мынандай комментарийларды бірден бан беріп бастаймын енді. Жаңа видеоға осылай жазып кетсеңіз, баяғыда мән бермейтін енді былай жаздым. На самом деле мен лицемер болып отыр бұл жерде, типа сабыр сақтап. На самом деле мен ашуланып кетемін мындайлар. Жаңа видеоға бай. Так, комментарияға мән бермейміз. Так, бұл видеоны да өшіріп тастаймын, амал жоқ. Так, удалить YouTube деймін. Удалить YouTube. Так, болды, не подключение. Так, өшіріп, интернетіміз үзіліп кетті. Өшіріп тастаймын, болды. Носалгия видео, әрең 25 деген. Ашығын айтайын, мен ол неде компаниямен келісімшартта болдым. Оның тауарын сатып берсем маған арнайы бір процент беретін болды. Бірақ тауарлар енді хлам болды, мойындайын. Ол тауарлар бағалар өте жоғары болды. Сол екі осы себептің кесірі маған ұнамайды. Болды достар, енді әр видеоға бір дұрыс реклама салам, өтініш деген сияқты. Олардың барлығына біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш. Сіздер енді білесіздер, мен сенімді интернет дүкенім қайда кеткен болды. Менде интернет дүкен деген жоқ. Енді видеоның астына енді басқа реклама салу керек, себебі көп рекламалар бос қалды. Астына сенімді интернет дүкен болды, мен алып тастадым. Добавить описание деген қалды.